Бүтүн өмүрдө, әсіресе Армениядан әкелген көліктер төңірегіндегі дау сәл саябырсығандай. Кеше үкіметтің кеңейтілген отырысында президент оларды бір жылға уақытша тіркеуге қоюға пәрмен берген еді. Ресми Ереванда мәселені бақылауға алып, өз тарапынан жағдайды ушықтырмаудың қамына кірісті. Еревандағы көлік сатушыларға тықыр таянған секілді. Базарда көлік көп болғанымен, бұрынғыдай темір тұлпарыз деп жан таласып жүрген халық жоқ. Мұны көлік сатушыларда растап отыр. Айтуларынша, қазір Арменияға арзан көлік алуға ағылған жұрттың қарасы азайған. Почти все иностранцы. Сатып алушылардың дені шетелдіктер. Армениялықтар бұл көліктерді сатып алмайды. Өйткені олардың өздері де шетелден әкелінгендерін тізгіндеп жүр. Кәсіпкер Мгер Варданянның сөзінше, әзірге оның бірде-бір көлігі Қазақстанға сатылмаған. Десе де Ресейге бір емес бірнеше темір тұлпары кетіпті. Кто приходит сюда, делает временную регистрацию. Сатып алушылар көлікті рәсімдеу үшін оны уақытша тіркеуге қояды. Ал көлікті кеденнен өткізу жағын біз жасаймыз. Көлік иелері қиындыққа тап болса, білмеген тұстарын айтып көмектесеміз. Жалпы барлығын біз өз мойнымызға аламыз. Көлік қожайындары тек тізгінге отырып, оны өз елдеріне айдап әкетеді. Армениялық темір тұлпарларды жаппай Қазақстанға әкету Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасында, әсіресе Арменияда дүрбелең туғызғаны белгілі. Сондықтан Армения одаққа мүше елдерге көлік экспортын тоқтатуы керек еді, деді вице-премьер Мгер Григорян. Тут очень сложная ситуация, потому что у каждой стороны своя правда. Мәселе өте күрделі, себебі әр тараптың өз шындығы бар. Жалпы кез келген интеграциялық жобада заңнамалық тұрғыда қарама қайшылықтар болатыны белгілі. Дей тұрғанмен екі тарап бұл мәселені шешудің оңтайлы жолын табады деп сенем. Бастысы барлық елдің мүддесі ескеріліп, бірде бір тарап зардап шегіп қалмаса болғаны. Бүгінде Армения мен Қазақстан көптеп автокөлік экспорттаудан туған көлік мәселесін қызу талқылап жатыр. Екі ел билігі жуырда бұл мәселені реттеуге қатысты нақты шаралар қабылдамақ. Жұлдыз Атагелдиева, Лаура Жүсіпбекова, Тигран Галстян, Хабар 24, Армения.